Hi, hello everybody. So we are at Atajurt, Kazakh human rights, and we are continuing to do video appeals, video testimonies with relatives of the victims of Xinjiang, of northwest China's Xinjiang region. So right now we're going to talk to Gulnur Postdalet, as well as her sons, Kushtar Sarsinbek and Zamgar Sarsinbek, and they're here to basically testify and to appeal for her husband and their father, Sarsinbek Akbar. So I will let them introduce themselves and describe the situation, and then I will do my best to convey it in English. So, мен Gulnur Postdalet, Kazakh облысы Tekes ауданының Şilözök ауылында дүниеге келген. Мен арыздану себебім менің жолдасым Sarsinbek Akbar 1974 жылы туылған. Kazakh облысы Tekes ауданы Бақалы қыстағының тұрғыны. Мен жолдасым 10 айдың 25 күні Қытайға жұмыс бабымен шекарадан өткен кезде жолдасымды шекарадан ұстап алып, 11 айдың құжаттарын сол майданда тартып алып, 11 айдың 2 күні жолдасымды лагерге қамаған, түрмеге қамаған. Ол түрмеде 2 ай жатты. Ол көрмеген қорлықтарды көрді, аяқ қолына кісен салды, суық жерде жатқызды. Одан ол жерден 2 ай жатып шыққаннан кейін жұмысшылар мектебі деген лагерге қамады. Ол жерде 3 ай жатты. Ол жерде 3 ай жатқаннан кейін ол жерден және партия мектебіне 4 айда шығарып, ол жерде 4 ай жатты. 4 ай жатып, 11 айдың ішінде 2018-11 айда жаңадан салынған жаңағы саяси үйреніп атты лагерге қамады. Міне содан бері міне 1 жылдан асып 2 жылға таяды. Міне жолдасымды әлі жібермеді. Ешқандай қылмыстың себебі жоқ. Ешқандай себепсіз қамап отыр. Мен осы Жұңғау үкіметіне наразылық білдіремін. Өйткені бір семьяны 2-ге бөліп бізді қатты қиыншылыққа салды. Біздің балаларымыз семьясындағы әкесі мен шешесі қатты қиналып, бір үйлі жанды бірақ қайғыға салды. Сонда үшін Қытай үкіметіне жолдасымды тезірек босатып, семьямызға жіберуін өтінемін. Мынандай халықарада мынандай заң бола тұра, не үшін отбасын 2-ге бөледі? Не үшін біздің осыншалық қатты қиыншылыққа салады? Не үшін осыншалық бір семьяның шаңырағын ортасына түсіріп, семьяның рухани азапқа салады? Соны түсіндірсін. Қазақтарды не үшін қамайды? Ешқандай себепсізден себепсіз. Қытайдың мақсаты қазақтарды құрту ма? Осындай мынандай заңды өздері шығарып алып, не үшін заңды жасап алып, өздері шығарып алып, не үшін шығармайды? Осындай біз сияқты отбасы бөлінген қаншама семья, қаншама балашаға, қаншама әке шеше жылап жатыр. Отбасынан айырылып, әкесін жібермей қамап отырған бұл саясат, адамдарды қорлап, адамдарды басынған саясат, Қытай үкіметінің саясатына қарсымыз. Қазіргі мына Ши Цзиньпиннің жүргізіп жатқан саясатына қарсымыз. Сол үшін жолдасымды жіберсін. Бір ұзынқұлақтардан естідік. Жолдасымды сонда жаңағы 1 жылға соттапты. Не сотталған қағазы жоқ, шығарған өкімі жоқ, пәлен қылмыспен соттадық деген. Ешқандай жазықсыздан жазықсыз жаңағы сотталып жатыр. Бізге сол жақтағы туыстарына жаңағы тамға бастырып қол қойғызған
мына 1 жылға соттадық, мына қылмыспен сотталды деген ешқандай әңгімесі жоқ. Одан соттап алып, ан жақтағы әйеліне айтпаңдар дейді. Ол не үшін? Не үшін адамдар соншалық ұстап алып, соншалық қорлайды? Не үшін адамдардың кісілік құқығын соншалық таптайды? Сол үшін Қазақстанның президенті Тоқаевтан көмек сұраймын. Халықаралық кісілік құқық қорғау ұйымдарынан біздің осындай қиналып жатқан отбасы екі бөлінген семьяларға көмектесуін, кісілік құқығы тапталып жатқан адамдарға көмектесуін сұраймын. Және де осы осы жердегі қазақ халқынан біздің қиналып жатқан адамдарға көңіл бөлулеріңізді сұраймын. Alright, so Gulnur and her 2 children as well are here basically to talk, to appeal for Gulnur's husband, Sarsenbek Akbar. In Chinese that would be Shar Shandyaka Aku Bayar. His ID. This is his Chinese ID. The number is 654127 1974 0103 0836. He is himself from Tekis County in Ili, the Ili prefecture. And he's, as I understood, he's a shuji, so he's a secretary who used to work for the government. In October 2017, he returned to China. He went to China on October 25th. He crossed the Kyrgyz border. He had his passport confiscated, his documents confiscated, and then a week later, on November 2nd, 2017, he was detained. And Gulnur says that he was held basically in a sort of a camp or prison, but basically I believe she means that it was a police, probably a police detention center. He was held there for 60 days. Also in Tekis, then he was released, but transferred to a camp where he would stay for 3 months, also in Tekis, all in Tekis. And then after 3 months he would be transferred to a party school where he would be 4 months. And then at this point, I think we're in almost towards the end of 2018, he would be transferred to a new camp that had just been recently constructed, also in Tekis, and that is where he is allegedly still to this day. However, the most recent news is that now he's been sentenced to 1 year, which I guess is relatively light, as many people are being sentenced much longer, but still he's being sentenced to 1 year in prison, although Gulnur says that there is no actual, they haven't seen an official verdict or a stamp verdict or any sort of proof that this sentence has taken place. They say that he's not committed any crime, that he's been detained without reason, and she wants to express her great dissatisfaction towards the Chinese government for splitting their family into 2. So she and her 2 children are now here. Their husband, their father is in China, basically locked up. They cannot clearly communicate with him. There's no direct contact, which makes it even harder. So they demand for the Chinese government to release him, as well as to give an explanation for why he's being detained. Again, there is no formal verdict that has been shown. And she's asking for President Tokayev, as well as international rights organizations, to help reunite their family and to help them be together again. So that's it. Thank you. Менің атым Сәрсенбек Құштар. Әкемнің мұның аты Сәрсенбек Акбар болып. Акбар ұлы. Әкем 1974 туылып, 3 айдың 3 дүниеге келген. Ол кісі Қытайда шужи болып істеген еді. Міне әкемнің келмегеніне де 2 жыл болды. Біз енді әкеміздің қатты сағындық.
әкені сағынбайтын бала болмайды деп ойлаймын. Өйткені әкемнің орны бөлек, қатты бөлек еді. Әкемді қатты сағындым. Әкемнің соншалықты несі орны менің өзімнің немде бөлек. Әкемді қатты сағындым. Сіздерден әкемнің жіберуін өтінемін. Сіздердің өздеріңіздің, мысалы, Қытайдың өзінің шығарған заңы бар екен, мына жақта. 中华人民共和国国际法第10条，中国公民具有下列条件之一的，可以中国请批准退出中国国籍：一、外国人的亲属；二、定居在外国的；三、有其他正当理由的。осындай не заңы тұра, менің әкемді осындай шешемнен және де бізді бөліп, осындай семьядан бөліп отырғанына қатты өте наразымын. Президентіміз Тоқаевұлының бізге көмектесіп, және де бірлесме елдердің де бізге көмектесіп, осындай әкемнің осы жаққа алып келуін сұраймын. Басқа семьялардың да осындай біз құсап бөлініп отқан басқа семьяларды болса да алып кеп берулеріңізді өтінемін. Бүкіл Қазақстаннан, бүкіл осы бөлінген семьяларға көмек сұраймын. Рахмет. Сені қаншалап айтып бересің, қытайшалап. Мен Сәрсенбек Заңғар, мына менің паспортым. Мынау менің әкем. Ол Қытайда. Ол қазір тәжірибелі лагерінде. Оның қазір жағдайы өте ауыр халде, және 3-ші дәрежелі мүгедек. Мына үш саусағы жоқ ол әкемнің. Оның әкем өзі ауырып, әрдайым маған мына қолын қалатады. Әкемді қатты сағынып кетті. Сіздерден өтінемін, әкемді осы Қазақстанға оралуға көмектесіңіздер. Тоқаевтың және халықаралық ұйымнан көмек сұраймын. Әкемді қатты сағынып кеттім.